Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін бізде академиялық сурет сабағы. Сабағымыздың тақырыбы анималистік жанрда нобайлар мен долбарлар орындау деп аталады. Сабағымыздың мақсаты, яғни осы жануарлардың қимыл қозғалысын салып үйрену. Енді сіздер білесіздер, бейнелеу өнерінде бірнеше жанрлардың түрлері бар. Соның ішінде бүгін анималистік жанрге тоқталамыз. Негізі анима деген сөз бізде латын тілінен алынған екен. Латынның сөзі бойынша бұл хайуанат деген ұғымды білдіреді. Қазақша мағынасы жан жануар деген сөзді ұғындырады екен. Енді осы балалар, осы хайуанаттар суретінде кейбір суретшілер өздерінің шығармаларында қарап отқандарыңыздай жан жануарларды басты кейіпкер ретінде алады екен. Мінекей қарап отырсаңыздар, мына суретте шопан әні деген сурет екен. Бұл жерде суретші басты кейіпкер ретінде мінекей түйені алған, қалған жерлерінде жаңағы мал жандар жайылып жүр. Бұл жерде анималистік жанр деп бейнеленген екен. Енді балалар, біз осы анималистік жанрде бүгін сурет салатын боламыз. Негізінде бұл долбарлар мен нобайларды суретшілер көбінде өздерінің ізденіс жұмыстарында қолданады. Нобай бұл суреттің сыртқы сызығын анықтайтын болса, долбар бұл суреттің көлемін анықтайтын тәсіл екен. Енді не үшін осы суретшілер жылдам салу тәсілін қолданады? Себебі оның кеудесінде жаны болғандықтан жан жануарлар мысал үшін әрбір қозғалыста қозғалып кетеді. Сондықтан да мінекей қарап отырсыздар, олар осы жануарлардың әдемі қозғалыстағы сәттерін, бір сәттерін жылдам салу үшін жұмсақ материалдарды қолдану арқылы мінекей қозғалыстарды тез осы долбарлар салу әдісіменен жасайды екен. Қазір мен сіздерге осы долбарлар жөнінде видео сабақ жіберемін. Сол видео желісі бойынша, немесе үйде өздеріңіздің жан жануарларыңыз болатын болса, солардың қимыл қозғалысын мұқият қарап отырып, жылдам салу әдісіменен салып WhatsApp желісіне жіберіңіздер. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.